Кәмелетке жасқа толмағандарды зорлау әрекеттері үшін жазасын өтеп жатқан сотталушылардың бірі химиялық кастрациядан қандай ауырсынын сезініп жатқанын айтып берді. Түркістан облысында екі сотталушыға химиялық кастрация өткізілді. Олардың бірі қатты ауырсынуға шағымданып, рәсімді тоқтатуды сұраған. 167-9 түзеу мекемесінде кәмелетке толмағандарды зорлаған үшін 78 адам жазасын өтеп жатыр. Олардың екеуіне химиялық кастрация жүргізілді. Бұған дейін сот оларды 15 және 16 жылға бас бостандығынан айырды. Мұның бәрі өте қиын. Тіпті жауыма да мұндай азапты тілемеймін. Мен көмек сұраймын. Және осы кастрация туралы заңнамадан бас тарту үшін бәріне жүгінгім келеді. Мен үйге оралып, өмірімді жалғастырғым келеді. Мен отбасы құруды, балаларым болғанын қалаймын. Инъекциядан кейін бүкіл денемнің ауыратыны соншалық, тіпті жүрудің өзі қиын. Бұл өте қорқынышты, деді жазасын өтеуші педофилдің бірі журналистерге. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстанда кәмелетке толмағандарды зорлау қылмысын жасаған үшін бас бостандығынан айырылған сотталушыларға химиялық кастрация өткізуге ресми түрде рұқсат етілді. Химиялық кастрация дегеніміз жыныстық құмарлықты төмендететін антиадрогенді препаратты қабылдау. Мәжбүрлеп емдеуді жүргізу тек қана сот шешімі бойынша жүзеге асырылады. Препараттардың әсері уақытша. Сол препараттарды қабылдауды тоқтатқаннан кейін, мысалы, тестостерон деңгейі жыныстық қатынасқа жауап беретін гормон адам ағзасына қалыпты жағдайға оралады. Құрметті көрермен, қолмен жасағанды мойнымен көтеру керек деп санаймын. Ересек адамды емес, буыны қатаймаған сәбилерді зорлағандардың жеңілдік сұрап, жазадан қашқақтағаны барып тұрған арсыздық емес пе? Укол салып шектелмей, әуретті жерін түбімен шауып тастау керек деп санаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар?